Ерінбей еңбек еткеннің шығар тұғыры да жоғары. Тек әр саланың өз биігі мен оған жетер саңғилы жолы да бар. Олардың қазіргі кәсіп қылып жүрген нүктесіне келуі де әрқалай. Бірі кездейсоқ, енді бірі әу бастан нақты шешім қабылдай білген. Бұл салада мен Алматыдан бастадым 2007 жылдары. Сонда жұмысқа тұрғанмын. Сантехник болып. Сол жерде үйрендім, сол жерде басталды жұмысымның көбі сол жерде басталды. Содан үйреніп, содан Астанаға келдім. 2009-да Астанада басталды жұмысым нақтысы. Сол жерде үйрендім. Содан алып кеттім енді ары қарай. Сол жерден басталды. Жалпы бұл мамандықты таңдағанымда метеорология сондай бір распространенный мамандық болған жоқ, бірақ больше, наверное, географияны оқимыз, физиканы оқимыз деп солай таңдадым. Бірақ оқу барысында сол атмосферамен байланысты, физикамен де байланысты болды, географиямен де байланысты болды. Жан-жақты жалпы жер бетіндегі атмосфералық процесстарды изучать еттік. Бұл салада 17 жылдай жұмыс жасап келе жатырмын. Мен кішкентай кезімде осындай саланы армандаған жоқпын, өйткені кішкентай кезімде осындай сала бізде Қазақстанда болған жоқ. Ақылы жол деген, полиция деген армандаған жоқпын, бірақ енді жаңағы айттым ғой, 2013-те, жаңағыдай 2012-де жүргенде уже маған қызығушылық болды жаңағыдай. Мынау Астана Боровой деген трассада ең бастысы сонда ашылды ғой. Сол уақытта мысалы енді жазғы демалыстарда семьямен, ата-анаңмен барасың ғой. Сонда өтіп жүргенде көріп жүрдім мысалы. Осы жерде жаңағыдай қандай сала, мынау жерде не істейді бұлар, не істеп жатыр деген. Сонда осы бір күні өтіп бара жатқанда тоқтап сұрадым, жаңағыдай жерде не болайын деп жатыр, не ашылайын деп жатыр деген сияқты. Сонда осылай Қазақстанда болмаған, әлі ақылы жол осылай болайын деп жатыр деп, содан сұрастырып, содан біліп, солай ақылдап жұмысқа кірдік. 23 жасымда маған өзіме қызық болды да, өйткені енді Қазақстанда болмаған бір салада былай бір жұмыс істеп көру, жаңағы соны меңгеріп, өзіңе танып білу деген. Негізі мамандығым электроэнергетика мамандығы. 8 жыл жұмыс істедім бір компанияда. 8 жыл жұмыс істедім. Ол жерде технический надзор дейді, соның бастығы болдым, управляющий директор болға дейіп. Арада өз нәрсесін ашқысы келеді ғой, сол үшін мамандық жайлы біз 2 дипломымыз болса да, «Выйти из зоны комфорта» деген кітап бар, соны оқып, содан өзіміз шықтық, бөлек магазин саласына. Жалпы мамандығым өзімнің оқып бітірген техник мелиоратор, гидротехник дейміз, су саласы, ауыл шаруашылық. Бұл салаға келуіме себеп болған Астана қаласына 2010-ның аяғында келдім, оқып бітіріп, содан әртүрлі салада жұмыс жасап көрдік. Осы саланың да қызығып, содан үйрендік. Қазіргі таңда 8 жыл, 9 жылдан аса жұмыс өтілі бар. Жалпы наубайшы болам деген ойда болмаған. Енді мектеп оқып жүрген кезде мұғалім болам ба, негізі өзім былай ән, музыкаға жақын болған. Мүмкін сол салаға барам ба деген ой болды. Бірақ мектеп бітіріп енді тапсырар кезде химия пәнін таңдадым. Өйткені өзім химияға жақсы болдым. Сол химияны таңдап, енді тапсырғаннан кейін 4 мамандықты таңдап тапсырамыз ғой, енді жоғарғы оқу орнына. Сол кезде жаңағы ең соңғы 4-ші мамандықты азық-түлік өнімдерінің технологиясы деген мамандыққа тапсырған болатын.
Жалпы аспаз болып жүргеніме биыл 7-ші жыл толып отыр. Аспаз мамандығына келуіме бірден бір себепші ол менің анам. Мүлде менің айтады ғой, жас кезінен қызығушылығы болды, баланың немесе талпынысы болып, сол мамандықты таңдайды ғой. Менде керісінше. Мүлде аспаздыққа деген мүлде қызығушылық болмаған, бала кезде мүлде қызықпағанмын да. Тамақ істеуді мүлде білмейтінмін. Бірақ анам арқау болып, көрсеңші, осылай болса қалай болады, аспаз болып көрсең, болашақта аш қалмайсың, өзіңнің өміріңе керек қой деген сияқты ұсынған болатын. Содан мен Құдайдан сұрағаным бір, тамақ жасауды үйренсем деген ғана мақсатым болды. Сантехник, наубайшы, аспаз, метеоролог, альпинист, такси жүргізушісі, жол операторы. Көз көріп, құлақ естіп жүрген мамандықтар болғанымен бір-біріне мүлде ұқсамайды. Қызығы да, шыжығы да өз алдына бөлек. Да, саламатсыз, тыңдап тұрмын. Сейчас на табло выйдет 1320 тенге у вас. QR оплата есть у вас? Да, QR. QR у вас стоит, отсканируйте его. На табло висит ваш госномер. Вот этот госномер надо на английском написать все вместе. Все, спасибо. Жалпы бұл біздің асханамыз. Айтып өткенде ресторанымыздың, мейрамханамыздың жүрегі, кішігірім. Мұнда біз күніге 15-20 шақты аспаз жүреді, жұмыс жасайды. Бұл жердегі менің қызметім бас аспаздан кейінгі, шефімізден кейінгі төменгі дәрежедегі, бірақ аспаздары жоғары деңгейдегі аспазым. Бұл жердегі менің қызметім аға аспаз, яғни поварлардың, аспаздардың үстінен қарап, қадағалап, тазалықтарына, жалпы тағамдарының сапасына қараймын. Біздің мейрамханамызда 20-дан аса тағам түрі бар. Көбінесе бізде қазақи тағам қалыптасқан. Ұнайтын болғанда мен енді басында айттым ғой, өзім бір жақсы көрдім осы жұмысқа бір ыңғайын тауып істеп жатқан ұнайтын жері көп. Смеситель ауыстыру деген сияқты, үйдің ішінде крандарды ауыстыру, ванна қою, сондай бір жұмыстар жақсы, сол халықпен бірге істейміз. Өзіме ұнайтын жерлері сол. Біздің жұмыс орнымыз барлық агрометеорологиялық болжамдар осы жерде қабылданады, өңделеді және әрі қарай құзыретті мемлекеттік органдарға жіберіледі. Бізде қазіргі күні 3 жетекші инженер қызмет атқарады. Әр қызметкердің өзінің атқаратын қызметі бар. Магазин жайлы бұл жерде де ұрлық болады, көп болады ұрлық, потому что білмеймін, әр адам жағдай әртүрлі ғой, бұл өмір болған соң барлығын кездестіресіз. Көп случай болады, мынау Мерси деген шоколад, ең қымбат шоколад қой, сол Мерси шоколадын постоянно ұрлайды. Талай уже адамды ұстадық қой, мысалы уже 10-15 адам точно ұстаған шығармыз. Мысалы, біреудің мысалы үйін тонап кетсе де, мысалы, тағы бірдеңе істесе де, ұрлықтарға мысалы уголовное дело дейді ғой, мысалы, заң бар да, именно осы сауданың жүзінде, мысалы, магазинге, именно осы магазин саласында заң жоқ та. Азанғы сағат 7-ден кешке 7-ге дейін ғой, 10 сағат арасында 1 сағат обед уақытым бар. Бұл такси қызметінің өз қиыншылықтары мен жеңілдіктері бар. Қиыншылықтары мынау. Әсіресе қыстың күндері машина өте лас болады. Бізде тазалықты талап етеді. Соны қысымен машина жуамыз. Неше түрлі
клиенттер мінеді. Ішінде қалай болса солай аяғының ласменен, қармен, балшықпен мінеді. Қазір міне тереземізді жуып болдық. Шет-шетінде қалған суларды сүртіп аламыз. Терезе әрқашан таза тұрғаны дұрыс. Біріншіден сыртқы жалпы көріністі дұрыс көрсетуге таза болып тұрғаны дұрыс. Сыртқы дүниені анығырақ көрсетуге дейміз. Сол жағынан терезе таза тұрғаны әдемі. Көзге де әсері тиюі мүмкін лас терезе болған жағдайда. Ол енді барлық адамға жаңағы өзінің мамандығы ғой. Біз үшін енді альпинизм саласының кемшіліктерін соларды байқаймыз. Әр адам өзінің саласының кемшіліктерін барған жерінде біліп отырады деп ойлаймын. Ол қалыпты жағдай. Мен қазір қамыр жасайын деп жатырмын. Қамыр жасау үшін бірінші сиропын қазір қайнатып алам. Оған қант пен суды араластырып, оны мына плитаға қойып қыздырам. Жалпы кейбір адамдар ойлайды, наубайшы болу деген, маған бір наубайшы кісі келген. Наубайшы болу деген ол қандай қиындығы бар, ол кірпіш құйған сияқты ғой. Аласында формаға саласында пісіресің деген. Ол олай емес. Наубайшы деген, ол деген бірінші кезекте мына заттардың мөлшерін дұрыс салудан басталынады. Яғни таразымен дұрыс жұмыс істеу, оны дұрыс өлшеп, дұрыс есептеуден басталады. Өйткені рецептурадағы берілген рецептіні дұрыс қосып жинай алса, ол келесі этапқа дұрыс өтеді. Егер ол басында қате жіберсе, оның соңғы нәтижесі дұрыс болмайды деген сөз. Күнделікті тұтынатын тамақтардың қатарында нанның рөлі жоғары. Нансыз қазаққа ас батпайды. Сондықтан оны кәсіп ретінде пайдаланған кез келген адамның өндірісінің ілгерілемеуі мүмкін емес. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше жалпы республика бойынша нан және ұннан жасалған кондитер өнімдерін шығарумен 2283 кәсіпорын айналысады. Тұтыну бойынша орташа есеппен жан басына шаққанда 90-на 7,2 килограмм бидай наннан келеді. Бұл бірінші сұрып бойынша айтылып отырған дерек. Яғни Қазақстанда бір адамға жылына орта есеппен 28,8 келі нан тұтынады деген сөз. Демек, нағыз еңбек наубайханада болып жатқаны түсінікті. Бүгін біз еңбектің наны тәтті екеніне көз жеткіземіз. Нан өнімдері таңертең сағат 9-да дайын болу керек. Ол қалаға таратылу керек. Ол бір күн тұрып қалған, 2 күн тұрып қалған наныңызды ешкім алмайды. Сондықтан наубайшының жұмысы ең азанда немесе ел түнде ұйықтап жатқанда басталады. Наубайшы ретінде мен енді 20 жыл уақыт істедім. Жалпы біз елдер енді білмеймін, әр саланың мамандары әртүрлі ғой енді. Қандай түс көретін, өзім жалпы түсімде нан пісіріп жатқанды көрем. Сол наным күйіп кеткен екен деп ойлаймын. Немесе жаңағы біз енді наубайшы тапсырыспен жұмыс істейді ғой. Негізі аудандарда наубайхана ашып істесе өте пайдалы. Өйткені сіз біріншіден, сіз ауылда, мысалы бір ауылда 3000 адам, 5000 адам тұруы мүмкін ғой. Сол 5000 адамға жетерліктей сапалы нан шығарсаңыз, сіз оны
жаңағы бизнес процессіңізді жүйелеп аласыз да. Мысалы қалалық жерде бір күн заказ көп болады, бір күн аз болады. Қазіргі таңда мысалы қара нанды көп халық қара нан жейтін болып кетті ғой қазір. Енді еще бездрожжевой дегенде шығып кетті міне қазір. Бір 10 теңге қосамыз осы нанға. Бірақ енді 70-80-нан сатамыз күніне ше қазір. Нормально. Бұл бір жағынан қайырымдылық деп ойлаймын. И әр жұма сайын менде барлық магазинда нан тегін. Именно сыворотка нандардың бәрі тегін. Жұма сайын ол садақа бересіз ғой, по-любому сол сияқты қылып өзіміздің атымыздан сөйтіп жуаймыз екенбіз, шешкеміз. И әр жұма сайын нан тегін аламыз. Кәсібің арқылы өзгеге тиімді, айналаңа қамқор болу жағын ойласаң да, пайдаға да кедейлерің анық. Себебі кез келген жұмыста кәсіби біліктілікпен қатар адами қарым-қатынас жолға нық қойылса, жемісін бермек. Менде сосын бір қиын жағдай болды. Осы қыстың күні, осы биылғы қыста бір жас қыз мінді да ішінде тамақ жей бастады. Мен ондайды ұнатпаймын негізі. Төгіп шашып жейді. Тамақты қарнасым жеуге болмайды деп сөйлеп жатқанмын. Сол моментте алдына бір машина кетіп баратқан, сол тоқтай қалған ғой. Соның артынан соғып алғанмын. Сол жерде менің аяқ қолым дірілдеп қорқып кеткенмін. Сөйтіп алдындағы шопыр түсіп, не болды аға деді да, байқамай алдыңыз ба деді. Жүре беріңіз, таксиде екенсіз ғой, үлкен кісі екенсіз. Жолыңыз болсын, жүре бер деп кетті. Соған дән риза болып, көзіме жас алған кезім болды. Бала құтқарған жағдай болды. Түнгі сағат 1-лер шамасында межкомнатный есіктері жабылып қалған болды. Яғни ер азамат звондады, қоңырау соқты, больницада жатып. Сол кісілерді құтқаруға барған болатынмын. Түнгі сағат 1 шамасында. Терезені ашып, межкомнатный құлтанып қалған есікті ашуға тырысып, соны ашып берген болатынмын жалпы. Тікелей менің қолдауыммен көтерілмесе де, менің бір бастамам, бастапқы кезде менің бір көрсеткен бағытымның арқасында ары қарай жылжыған адамдар бар. Ақтау қаласында бар, Шымкент қаласында бар, осы Астана қаласында бар, Қарағанды қаласында бар, Атырау, Қызылордада да бар мысалы. Мысалы Ақтау қаласынан маған 16 жасында Жарболсын деген жігіт келді. Енді студент, колледж студенті. Келіп, жазғы каникул кезінде келіп, бір ай менен тәжірибе алып, қазір енді бір наубайхананың бас наубайшысы. Қазір жасы 17-ден асты. Жас болса да бәрін меңгерген, білет. Мысалы, сондай адамдар бар. Басында қиын болды. Таңертең сағат мысалы 8-де ашасыз, түнгі сағат 12-ге отырасыз. Не ұйқы жоқ, не күлкі жоқ дейді ғой. Сондай болды. Каждый өзім енгізіп, өзім кассада тұрамын, өзім пол жуамын. Барлығын өзім істедім де. Жан-жақты біле бастадық, тани бастадық. Осы салаға ақырын-ақырын жүре болды. Құдайға шүкір 2 жыл болды. 2 жылда 4 магазин аштым. Бұл саланың қиындығы болжам жасау, үлкен талдау жұмыстары жүргізіледі, статистикалық есептеулер жасалады, ең бастысы бұл климаттық жағдай, сосын осы жаңағы фактически погодные условия деп айтамыз, яғни осы погода, яғни болжам жасалатын жылдағы орын алған метеорологиялық жағдай. Енді ол біздің жаңағы үлкен кісілерден қалып қалған ұғымдар. Енді ол кездерде әрине мынандай гидромет орталықтар болған жоқ, ауа райы болжам болған жоқ. Сондықтан ол кісілер сол өздерінің көп жылдық қалыптасқан ауа райының өзгеруі, қыстың келуі, кетуі сияқты бір өздерінде жылдан жылға бір ұғым қалыптасып, соны өзінен кейінгі
поколенияларға айтып кеткен. Солай совсем сенбеймін деп айта алмаймын, бір айтатын ұғымдары келіп жатады. Енді все равно қалай болған күнде де енді ғылымға сенген дұрыс деп ойлаймын. Әр маман өз саласын жетік меңгергендіктен де өзіне дейінгі этаптың кемшілігін, тұтынушылар жіберетін қателіктерді, сол саланың дамуындағы келеңсіздіктерді айна қатесіз көріп тұрады. Сол үшін де олардың ұсыныс, өтініш ретінде айтар пікірлері де жоқ емес. Сантехник саласында қазіргі мен айтар едім, енді құбырларда көп қой, енді ішінде соларды қазіргі пластикалық нелерге ауыстырған жақсы деп ойлаймын. Темірден гөрі соны қойғалса екен деймін. Содан сондай жағдайларда су құбырларын жақсы сапалы дүниелерге салса деймін. Өйткені мысалы домдар болады. Жаңа дом мысалы 3-4 жыл болған. Ал астының бәрі шіріп, тесіліп жатады. Сол жағын дұрыс қадағаласа екен деймін. Жақсы трубалар. Бір рет жұмыс жасаған дұрыс қой, чем оны 3-4 рет ауыстырып, адамға қиыншылық береді оның бәрі. Сол жақтарын қарастырса, енді мен өзім саламда бойынша айтатын болсам. Сол енді басқалардың өз саласының жұмыстарымен айтсын, енді олардың бәрін айта беретін емес қой. Кәдімгі өзіміздің тапқан пайдамыздан емес, налог төлейтініміз полный оборотымыздан төлейміз. Енді бізге өте қиын негізі. Бұл жерде біз қатты көп қоспаймыз да, процентті да аз қосамыз. Сол налогқа да кішкене көз қарас салса деп ойлаймын. Өзінің өкімет басшымыз, қалайда депутаттарымыз осы әңгіменің бәрін көтеріп деген сияқты ғой. Сосын тағы бір қиыншылықтары, клиенттері енді қалада жүру қиын. Сол қиыншылық болса да, кейбір барып қалған кездерде отмена жасап жібереді. Ол да бізге кішкене қиыншылық туындырады. Әртүрлі правилалық жол қағидалар бар. Оған да қарау керек. Онсыз болмайды. Мен өзім бала кезімнен құмартқан кәсібім шопырлық еді. Машина айдап жүруге жалықпаймын. Сол қызықшылық жоқ. Рахаттанып жүремін қалада. Бізде жалпы альпинизм саласында ондай жеңілдік қарастырылмаған. Арнайы жаңағы не дейміз, бақылаушы органда жоқ жалпы бұл сала бойынша. Жалпы негізі арнайы орган құрылса альпинизм саласына сол дұрыс болушы еді. Өйткені жаңағы өзіңіз айтып отырғандай, үй кезегінде тұруға, мүмкіншіліктер алуға, яғни көптеген жеңілдіктер болушы еді. Альпинизм саласына кішкене көңіл бөлінсе. Альпинизм саласында проблемалар бізде жалпы құрылыс саласында байланатын жердің болмауы, арнайы орындардың, яғни құрылыс саласында сол қарастырылмаған. Сол нәрселерді қарастырса дұрыс болады. Мынау масла президент бар ғой, неге қымбат екенін білесіз бе? Мынау масла президент Францияда шығады. Қазақстан аграрлық мемлекет қой. Жер көлемі бойынша дүниежүзінде 9-шы орын алады. Франция дүниежүзінде жер көлемі бойынша қаншасыншы орын алатынын білмеймін, бірақ Францияның жер көлемі біздің бір облыстың ба екен, екі облыстың ба екен, сондай ғана шығар. Көп болса. Бірақ Франция дүниежүзіне осы масла президент импорттайды. Енді бұл бір ғана мысалы қолданылатын өнім. Бізде 33% сливки дейміз, кілегей. Қазақстанда ешқашан өндірілмеген. Енді өндіріле ма, ол белгісіз. Мысалы, сол сияқты мәселелер бар. Бізде шикізат көзі өте тапшы. Бұл енді импорт болғандықтан, сырттан келгендіктен қымбат. И бұның бағасы тұрақсыз. Дүкенге ашқарымен келмеңіздер. Ашқарымен келсеңіздер, бәрін алғыңыз келіп тұрады. Одан кассаға келген кезде, ойбай, мына чек неге көп шығып кетті деп
сондай нелер де болады, конфликттер неше түрлі. Так что қарындарыңызды ойдырып келіңіздер. Мамандығына адал бұл жандар қиындықтарға қарамастан тер төгіп келеді. Олар үшін көл көсір байлықтың да қажеті жоқ. Бар болғаны еңбегі еленсе, шабыт алып шарықтай бермек. Мен бір ғана нәрсе айтар едім. Жақында ғана өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік марапаттау өтті. Әншілер, мемлекеттік қызметкерлер, тағы да басқа кісілерді марапаттауға ұсынып, соларға атақ берілді. Біреуге халық әртісі, біреуге еңбек ері, біреуге тағы сол сияқты. Сол атақтың ішіне қарапайым жұмысшыларды кіргізген кезде, сол жұмысшы мамандардың мәртебесін көтерген болып табылар еді. Біз мемлекеттік деңгейде жұмысшы мамандарына, жұмысшы осы салада жұмыс істейтін жұмыскерлерге көңіл бөлмегенше, бұл саланың мәртебесін көтерілу мүмкін емес. Бізде жалпы еңбек адамдары көп, қоғамда жалпы қандай салада болсын атқаратын рөлі өте зор, бірақ жұмыстары білінбей қалуы мүмкін, көрінбей қалуы мүмкін. Ондай кісілер көбінесе осы салаға келеді да, сол саланы меңгереді толығымен. Өзінің бүкіл өмірін сол пенсияға шыққанша осы өзінің жұмысына арнайды, кейінгі жастарға сол жұмысын үйретеді, көрсетеді, қалдырып кетеді. Ондай кісілер біздің салада да бар, осы гидромет жүйесінде де бүкіл өмірін осы салаға арнаған сондай кісілер бар. Ол кісілерді мысалы мына сіздердің бағдарламаларыңыз сияқты бағдарламаларға түсіру керек, кісілердің жұмыстарын көрсету керек, бағалау керек. Ол әрине ол кісілер үшін өте сондай бір өздерінің жұмыстары еленіп жатқан үлкен қуаныш деп ойлаймын. Альпинист болам деген адам бірінші психологически дайын болу керек осы салаға. Неліктен? Өйткені аяқ асты жел көтерілетін моменттер болады, оқыс жағдайға түсіп қалмау үшін, сондай жағдай болған жағдайдың өзінде өзін жоғалтып алмау үшін жан-жақты бейім болу керек. Табысым есімде, әрине, ол кезде жалпы айлыққа жұмыс жасадық. Біз Шабыт өнер университетінің мойкасынан бастағанбыз. Соны жуудан бастағанбыз. Бірінші жұмысым сол болатын. Ол кезде 250 мың теңге болатын. Бірінші бастаған кезде. Президентіміз биыл еңбек адамдарды жылы деп белгілеген екен. Әрине бізде ризамыз. Осында еңбек адамдарын бағалағанына рахмет. Соны пайдалана бізде үкімет жағынан қолдау көрсетсе екен деп ойлаймыз. Бізде осы халқымызға қолымыздан келгенше үлесіміз тисе дейміз. Еліміздің, халқымыздың мынау болашағы үшін ғой барлығы. Дүт деген жеріне аман-есен жеткізу біздің мақсатымыз. Еңбегімізді бағалап жүрсе, біз еңбек адам бізде кәдімгі өзіміздің таза еңбегімізбен істеп жүрміз деп ойлаймыз енді. Еңбек адамы жалпы ең әуелі жауапкершілігі мол, басты мақсаты табыс табу емес, табыс көзі емес, өзінің жасаған мамандығын жасап жатырған ісін сүйсініп істесе, махаббатпен әзірлесе, еңбегі адалынан болса, және де жауапкершілікті, жұмысына тиянақты болса, және де тазалық, маңыздысы, соның барлығын қатар алып жүретін адамды мен сипаттай аламын. Сол адамды еңбек адам ретінде көре аламын. Жауапкершілік бар жерде тәртіп те, жүйелі жұмыста болады. Тек әр адам мамандығына сол тұрғыда қарай алса игі. Өйткені қоғамда қанша адам болса, сонша көзқарас бар. Қалай болғанда да адал еңбек, төккен тердің өтеуі бар екенін ұмытпауымыз керек. Адал адамнан майталман, маман қалыптасар анық.